Allah'ımda, sarganda, telefon nömerimde alganda, kim kalasın men jarmanda, o jarım manna. Baktı bolama kulağına sırga salganda, barmağına şüzük takganda. Bilmeyim, bir kızık tanısık bolatın siyahtı ya. Bırak Anna'nın targamındağı jigit de böyleyiz mi? Толықтай оған сенімді емеспін, шынымды айтайын, бірақ бір ерекше таныстық болатыны аян болып тұр. Қызық, бұндай негіз адамдарды көрген кезде, ішімде бір қызығушылық туындайды менің. Неге деген сұрақтар, ішкі жан дүниесінде не бар, ойында не бар бұл адамдардың деген сияқты. Ерекше персонаж болып тұр ғой енді, және Аннаның да ішінде бір сондай қызығушылық туындады деп. Бәлкім бір қызығушылық туындайтын шығар. Жарайды, біз жалғастырайық болғанда да мына жаққа қарап кәдімгі таң қалып жатырмын. Данияр үйтіп бірдеме қылып әйтеуір Мадинаның тілін тапқан сияқты. Өткен жолы Айжанға наразылығын білдірген еді, бүгін не дейді, бүгін бәрі жақсы ма? Даниярды ортаға шақырайық, келе ғой. Данияр негізі Даниярды мақтағым келіп отыр. Соңғы кездері өзі де, стилі де, болмысы да, жүріс тұрысы да көп дүниелер өзгеріп жатқан сияқты. Даниярдың бойында бір өзгерістер бар сияқты. Иә, рахмет. Өзгеріс, иә, өзіме өзгеріс енгізбесем болмай кетті әпсе. Позитивті жаққа өзгеріп жатсың. Иә, позитив жаққа. Иә, Данияр, бір сұрақ қойсам, бүгін космичалар киіп келіпсің. Тағы біреуге мында қазір сөз салмайсың ба? О, кастинг жайлы ма? Жоқ, көріп жатарсың емес. Жоқ, бір ойым меруерт па деп қоямын. Бір ойым Зарина ма деп қоямын. Қалжың ойбай. Қалжыңдап жатыр. Енді Димаш сондай бір жауапты ниет етіп сұрақ қойған шығар деп енді қалжыңдап жатыр ғой. Бірақ көрдің бе мысалы өзіңнің ойыңды ашық айтқан кезде, білмеймін бір жер планетасы тоқтап қалып, немесе мысалы, білмеймін, батыс шығыс болып кетіп, шығыс батыс болып кетіп, кәдімгі бір әлем төңкеріліп кеткен жоқ, иә? Өзің байқаған. Қалай барса, адам негізі дұрыс айтасыз, Шах мырза алдында да айтып жүрсе, қандай барсың, ішінде не бар, соны айту керек екен шынымен де. И, жеңілдеп те қалады екенсің. Өзіңді жеңіл сезініп жүрсің, иә? Жеңіл, қазір соңғы осы 2-3 күн болды, кешегі сенбілік эфирден кейін өзім қатты жеңіл сезініп, күшті болып жүрмін. Енді бұл Мадинамен таныстықта бір көрініс тапты ма? Мадинамен өкінішке орай ондай ештеңке болмады. Алдыңғы сенбілік эфирде Мадина ойлап қапты, мен Айжанға сезім білдіріп жатыр қайтадан дегендей. Сондай бір оймен ой болған екен да. Мен айтқанмын негізі түсіндіріп эфирде көр соңына дейін деп. Тек қана кенжені тексердім, былай артық орындаған жоқ. Артық ондай ештеңке жоқ деп айтты. Бірақ енді қызды айтуы мүмкін ғой, дәл солай тексермесең, сен тексермесең болмайтын ба еді деп. Енді қалай қабылдапты Мадинаның өзінен сұрайық, келіңіз. Мадина, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Бәрі жақсы ма? Көңіл күйіңіз? Жақсы, күшті. Иә, сонымен Даниярға бір мүмкіндік берейін деп кәдімгі тоқтатып барып жалғастырған едіңіз таныстықта. Үмітіңіз ақталды ма? Үміт па? Данияр негізі кездесуге шақырды, бірақ менің қолым тимеді да кездесуге шыққан жоқпын. И суббота күні ұсыныс жасады ғой деймін Айжанға, соны пранк ұсыныс емес па, сөз салу деді ғой. Жоқ. Пранк. Мен басында түсінбей қалған шығармын, ол эфирді көрген жоқпын. Жоқ, ол былай айтқанда пранкта емес қой Шах мырза. Бұл тек қана кенжені тексеру сияқты. Иә, жігітті қандай шынайы екенін. Жарайды Данияр, енді қарашы, мына жақта сол кезде Айжан саған иә деп қалған кезде не істейтінін. Иә деп қалса дейсің ба? Көрініп тұр ғой иә демейтін, брат. Жоқ, иә деген жағдайда не істейтін едіңіз? Мысалда келтіре алмаймын. Мысалы. Иә демейтінін біліп тұрғаннан кейін солай жасады ғой. Иә десе сол жерде көретін еді ғой. Не көретін еді? Жоқ, вообще да, енді біліп тұр ғой иә демейтін содан кейін. Просто жігіттің қаншалықты шынайы екенін білгім келді, болды. Бірақ ішкі сенім болды енді Айжан мені таңдамайды деген. Иә. Бірақ таңдап қалсаш. Қыздар тосын сыйларға толы ғой. Ол жағын ойлап көрмедім.
Ой, бу, мысалы, я деді. Мысалы, қазір я деді. Не істейсің? Білмеймін, ойлап көрмедім. Шын айтам, оны басында айттым ғой, мен Айжанға болды уже арға келді. Айжан туралы қозғамаймын деп мен өзім сөз бердім ғой, болды арға қозғамаймын. Я деген жағдайдың өзінде. Дегеле бұл жаңағы тексерісің жайлы бір ауыз ескерттің бе? Мысалы, мен бүгін осындай тексеріс жасайын деп отырмын. Ерген эфирде көрсең, таң қалма деген. Жоқ, Мадина ғой ма? Yeah. Жоқ, ескерткен жоқпын. Данияр, шыныңызды айтыңызшы сізге, Мадина ұнайды ма? Себебі егер ұнайтын адам болатын болса, артық ойлап қалма деген сияқты ескертулер болу керек қой негізі. Себебі мен өзім қыз ретінде айтам, мен қатты ренжіп қалушы едім, тіпті ол жай ғана ойын ретінде болса да. Ол жағын ойламадыңыз ба? Жоқ, ұнамай ма дегенде бізде екі кездесу болды ғой, сақа мен қатты ұнату деген ондай ештеңке айта алмаймын, шынын айтқанда. Өтірік айтып не аламын? Былайынан жақсы қыз. Онда неге кетсем деп тұрған адамды прям соңғы шанс бер, шанс берші деп барлығымызды жалындырып ұстап қалдыңыз. Енді қазір қызға бір түрлі ғой. Жоқ, бір түрлі болғанда енді бұл жерде мен емес қой тоқтатайын деп тұрған. Мақсат бұл жерде бірден жабыса кету емес қой. Қазір таныстық барысы. Таныстық барысында сезімі ашылып жатса, егер де Даниярдың сезімі ашылып жатса, менің ойымша сіз үшін ол Данияр бәрін істейді. Істейтін істейді ғой, бірақ ол Мадинаға қажет пе жоқ па? Тура сол сұрақты мен Мадинаға қойғым келіп отыр. Енді 50-50 ғой. 50-50 деген не деген сөз? Мысалы, естуім бойынша сіздің отбасыңыз. Иә, мен әке шешем қарсы болды, бірақ көндіруге болатын еді. Именно сол субботадағы эфирді көріп, одан ары қарсы болды да әкем. Сосын қалай көндірдіңіз? Мысалы, бұл жерде көндіруге қазір осы студияға кіруіңіздің өзі үлкен күрестің нәтижесі ғой. Ненің құрметіне күресіп жүрсіз? Не үшін күресіп жүрсіз? Енді бір ұнатпағаннан кейін адам келмейсің ғой бұл жерге. Мен Даниярға деген бір енді сырттай бір ұнату болғандықтан келдім де. Халықтың алдында танысқаннан кейін халықтың алдында тоқтату да бір шетінен. Сол үшін де келдім. Тоқтатуға келдіңіз, өйткені ұнатып тұрсыз. Солай ғой. Енді Даниярда сезім ұнату вообще жоқ болса, бір қалай түсіндірсем болады. Ұнату болмаса мен өйтіп жігіттің алдында өзім төмен түсіргім келмейді. Сонда сезім жоқ екенін сіз қазір сезіп отырсыз ба? Немесе былай жалпы сезім жоқ екенін сезіп жүрсіз ба? Жалпы сезіндім. Менің ойымша Даниярда сезім жоқ деп айта алмас едім. Себебі сіз келгелі Данияр ашылып, стилін де өзінің ойынын да ашық айтып жатыр. Бір дүние бар сияқты Даниярда. Енді мына жерде белгілі болып тұр ғой Даниярдың сезімі ашылмағаны. Сонда да жаңағы кейбір жігіттер сияқты сезімім ашылмады деп үміткерлеріне жаңағыдай сыйластық танытпай жатқан жоқ. Сыйластығын танытты, алып қалды, өзіне мүмкіндік бергісі келді, кездесуге шақырды. Білмеймін енді қандай бір ер қатысушылар болса осы Даниярдай ақ болсын деп айтқым келеді шынымен де. Үміткерлеріне жақсы сыйластық танытады, күшті кездесулер жасайды. Шынымен айтыңыздаршы, керемет видеолар жасайды ғой. Жасай ма? Иә, жасайды ғой. Болды ма кездесу? Қашан болды сол? Бізде ортаға шыққаннан кейін кездесу болған жоқ. Мен айттым негізі кездесейік дегенде, бірақ өзінің жұмыстарымен жаңағы үйдің отбасым қарсы болып отыр дегенде айтты. Онда тура осы сұрақ, мысалы қараңызшы, сіз Даниярға бір ұнату болғаннан кейін жалғастырдым деп отырсыз. Күресіп жатырсыз отбасыңызға, отбасыңыз бен осы жаққа келіп Даниярмен танысу үшін күресіп жатырсыз. Иә. Онда неге сол күрестің жемісі ретінде бір кездесу жасамасқа, неге шықпасқа? Өйткені уақытым болмады деген сылтау ғой, өзіңіз білесіз ғой. Жоқ, қарсылық болды да, просто мамам кездеспе дегендей, кездеспей ақ қой деп сөйтіп айтты мамам, қарсы болды. Үйші ойлаған ғой, что мен анандай қыздан қызға секіріп кетеді дегендей ше. Енді эфирдегі Айжанның несін көріп, содан сондай түйін жасағанда негізінде. До конца көрмеген ғой, сол бас жағын көрген. Түсіндіріп айттым, сен сенбілік эфирде көр, соңына дейін көрші, түсінесің дедім. Мен саған деген ондай жаман ешқандай ойым жоқ деп, хотя тоқтатсаң да эфирге кел деп мен өзім өтініш қылып едім негізі. Сырттан айтқан негізінде. Демек сіз көрмегенсіз иә эфирді? Ол эфирді көрген жоқ. Бірақ енді мысалға Даниярға деген қызығушылығыңыз болса, соңына дейін көретін едіңіз ғой. Не болды ақыр аяғы? Жоқ, мен ол қосылып кеттім Айжанмен. Не болды? Ол эфир походу кеше шыққан сияқты. Мен ол кезде уже ұйықтап қалдым ба? Кешке жақын шықты ма эфирін, білмеймін қай уақытта шыққан. Сен бүгіні мен көрген жоқпын таңертең, просто бас жағын ғана мамамдар айтты. Мамамдар көрген ғой бас жағын жұмыста отырып. Соны айтты да мамам. Мен толық көріп үлгерген жоқпын. Мен сразу кімге? Даниярға жаздым.
Данияр осындай жағдай болды ма деп едім. Ол пранк болған деп сөйтіп маған түсіндірді. Бірақ негізі оның алдында айтып ескертуің керек еді. Не, негізі бір айтып ескертіп қою керек еді. Я Камила ханым. Өйткені бізде YouTube арнасында енді болады ондай. Кешіктіріп видео жүктеліп қалуы мүмкін, егер өте ауыр болса, мысалға, я салмаға видеоның. Сол үшін мүмкін көре алмай қалған шығар. Өзің бірден эфирден шыға салып, айтпадың ба? Бүгін осындай дүние болды, ол қалжың ретінде. Қалжың емес, пранк ретінде болған, пранкке жақын дүние болды деп. Мен эфирден шыққаннан кейін сразу сөйлестік. Біз сол кезде сразу айттым, Айжанға қайтадан сезім білдіретіп жатсын ба дегендей маған айтты да, мен айттым, жоқ, ондай емес. Өйткені Инстаграмдағы үзінділер сондай ғой. Содан түсіндіріп айттым мен негізінде. А бірақ ескертіп айтатындай, менде оны алдын ала мен ешқандай ойластырған жоқпын негізінде. Менде білген жоқпын кеше сенбі күні ұсыныс жасайды деп. Осы көргеннен кейін өзім ішімнен тексеріп көрейш дегенде. Иә, сенің аяқ асты ондай шешім қабылдап кеткеніңді біз де білеміз, өйткені таң қалып қалдық. Не болып жатыр? Не істеп жатыр Данияр мына жерде деп. Жаңағы еңліктер құлағымызға сіздер хабардар болдыңыздар ма? Біз Шәкен екеуміз жоқ деп таң қалдырдың негізі бізді. Ол аяқ асты қабылданған бір өзінің шешімі болды. Бірақ енді шыға салып айтуға болушы еді ғой. Сөйлестім ғой, шыға салып сөйлестік қой. Бірден айттың ба? Иә, екеуміз сөйлестік. Мен саған жаздым, содан кейін барып сөйлестік екеуміз. Мен түсіндіріп айттым, одан кейін жарайды сөйлесіп көремін ата-анаммен деп айтқан маған. Маған түсініксіз болып отқан бір дүние бар. Ниеттеріңізді түсінбей отырмын да. Мысалы, өткен жолы Мадина маған толығымен түсінікті еді, бірақ осы жолы келген мүлдем түсініксіз. Ниеттеріңіз қандай сонда? Өткен жолы мысалы сіз тоқтатып кетсеңіз, 100% түсінікті болып қалатын еді сол әңгіме маған. Енді мен саған келдім, өзімнің қадамымды жасадым, сен болсаң басқа қыз жайлы әңгіме айттың, мен өзіме ондай рұқсат бермеймін. Менің ер азаматтың көзінде мен ғана болуым керек, сондықтан иә, Данияр, өзіңіз қалаған қарудың қасында жүріңіз, мен өзім жүре берейін деп кетіп қалсаңыз түсінікті. Бірақ сіз жарайды, жалғастырамыз дедіңіз, содан кейін енді жалғастыруға бір жағдайлар туындату керек қой. Шындығын айтқанда, менің әкем білмейтін мен келгенімді бұл жерге. Ал? Иә. Yeah. Және? Және қарсылық білдірді. Қарсылық білдірді, және? Сол? Тоқтат деп айттым. Және сіз қазір өз еркіңізбен емес, отбасыңыздың бұйрығымен таныстықты тоқтатуға келіп отырсыз. Жарайды. Тоқтасын. Бірақ мысалы, қараңызшы, сіз қыз бен жігіт болып жүрген кезде әкеңіз де анаңыз да білмеуі мүмкін бір белгілі бір жігітті. Уәделерді беріп қойған кезде. Содан кейін міне әбден міне үйленеміз деген кезде сіздің жүрегіңіз қарап қалап тұрған ер азаматқа атанаңыз, атана тарапы қарсы болды. Онда да бас тартасыз ба? Мен атанамның сөзінен аттап өтіп кете алмаймын. Әрине дұрыс. Сол себепті неге ескертіп кетпедіңіз? Әуелгі баста, міне мен қазір бүкіл Қазақстанның алдына жігітпен танысуға шығайын деп бара жатырмын. Менің атанам білмеуі мүмкін емес. Біледі. Көрші қолаңдар, туған туыстар жібереді. Сол себепті біреуден естігенше мен енестісін қарсы болса, мына жерде келіп кәдімгі ыңғайсыз жағдайға түсіп қалмау үшін алдын ала сұранып келейін. Мен өйткені атанамның сөзінен аттап өтпейтін қызбын деген дүниені неге алдын ала ескеруге болмады? Енді қарапайым логикалық жоқ ғой, мен мысалы ата-анамның сөзіне ешқалай аттамаймын. Сол себепті ата-анамнан әуелі барамда бата сұраймын. Содан кейін батасын берсе еркін келемін, батасын бермесе ешкімнің басын қатырмай тіпті келмеймін деген сияқты дүние. Сіз қалай ойлайсыз? Және Данияр Мадинаның пікірін өзгерте ала ма жарнамадан кейін? Мадинаның айтуы бойынша ата-анам қарсы болып жатыр. Мен бұл жаққа келген кезде олар хабардар емес еді. Қазір әкем білген соң барма деп айтып жатыр дейді. Бірақ енді я расымен де алдын ала айтып келу керек еді ғой. Жоқ, негізі бұл әңгімені қозғағым келмеген эфирде. 2012 жылы менің әке шешем ажырасып кеткен болатын. Ал мамам рұқсатын берген болатын да эфирге келуіме Даниярға. Даниярды қарапайым жігіт дұрыс таңдау жасадың деп мамам қарсы келісім берген болатын, иә. Именно папа жақтан, папа көрген, папа жақтан қарсылықтар болып жатыр да. Олардың ажырасқаны қалай өзгертеді мәселен? Қалай өзгерткенде, жоқ, мен папам білмейтін деп айтып жатырмын да. Сол себепті білмейтін, ажырасқандығы үшін білмейтін. Қалай? Жасыңыз қаншада? Менің жасым 24-те. 24-те? Енді 24-те түсіндіңіз ғой, мысалы ата-анаңыз ажырасқан болса да, тіпті екеу екі бөлек мемлекетте тұрса да, сіздің бүкіл Қазақстан алдында танысатыныңызды әкеңіз ертелік кеш бір білет деп алдын ала болжауға болады, иә? Білген кезде не қарсы болады, не құптайды, не құптамайды деген дүниені алдын ала болжауға болады, дұрыс қой, иә?
sizge ananızdın pikiri men akeñizdın pikiri ekeu birdey kımbat. Dürüs koy? Jäne endi pikiri kımbat eki adam bir lokasiyada bolmasa küçtü zamanda ömür sürüp atırmız kazır. Älümettik jeli men akparat akparatты jetkizu jäne tildesu mümkinçiligi 150%-ga kamtılgan. Sol kезде әке осындай-осындай жоспарым бар еді, қалай қарайсыз деп, мысалы, бір ауыз сұрай салуға болады ғой. Қорықтым папама. Сұрай алмадым. А, қорыққаннан кейін сұрамадыңыз, шықтыңыз, содан кейін әкеңіз хабарласты. Бәрібір қорқынышты дүние орын алды ғой. Енді мамам көндіреді деп ойладым мен. А, қалай көндіреді? Олар ажырасып кетті. Бір ауыз сөз айтады деп ойладым. Енді араласып тұрамыз ғой әкемізбен. Бір ауыз сөз айтады деп ойладым мен. Жарайды енді, жағдай түсінікті. Данияр, не істейміз енді? Қыз әкем қарсы деп жатыр. Енді түсінікті болып тұр ғой. Білмеймін, Шах мырза, шын айтсам, таңсық тоқтаған жөн ау деп ойлаймын. Иә, өйткені мен жоқ, Данияр мысалы соңына дейін апарған күннің өзінде де бір Мадинаның тарапынан әкем қарсы, бірақ әттең ай саған қолым жетсе бақытты болатын еді қой деген сияқты дүниелерді көріп тұрған жоқпын менде. Иә, қатты ондай не болып тұрған жоқ. Өшірді, таңыстық тоқтағанда дұрыс деп ойлаймын. Өзіңіздің ниетіңіз қандай? Әке, ана, туған, туыс, көрші, қолаң фактылардың бәрін алып тастасам. Өзіңіздің? 50-50 деп. 50-50 деген не деген сөз ол? Мен Данияр, енді Данияр өз шешім қабылдасын, мен Даниярға тапсырдым. А Данияр қазір мысалы кеттік маған тұрмысқа шығасың десеш? Қарсылығым жоқ негізі. Қарсылығыңыз жоқ негізі. Онда Данияр сен шеш. Онда қыз қиналып, жалғастыруға мәжбүр болады. Өйткені онда әкеңіздің сөзінен аттаған болып қаласыз ғой. Иә, әкесінің сөзінен аттаған болады. Бірақ ол қыздың жауапкершілігі, сенікі емес. Жоқ, болашақта кедергісін жасайды. Қазір Данияр жалғастырады. Ал сіз әкеңіздің сөзіне қарсы шығып, мына студияға келуді жалғастырасыз. Әкесінде егер қыз қаласа көндіруге болады, сондықтан Данияр саған айтар кеңесім алдындағыдай маған айттың ғой. Ақыры бастадың ба, енді таңсықты соңына дейін апырғаны дұрыс деп есептеймін. Мадина сөйтеміз ғой, Данияр жалғастырса, әкенің сөзіне қарсы шығамыз. Қыздың өзі де тоқтатқысы келіп отыр ғой, көрініп тұр ғой. Жоқ, негізі бұл жерде қыздың өзі емес, Данияр ашын айтса, қыз саған негізі былай қатты ұнамады, негізі. Жоқ, айттым басында, иә, мен ұнатамын деп айта алмаймын деп. Екі жақтан да бір қатты тартылыс, қызығушылық көріп тұрған жоқпын. Екеуі де әйтеуір бір-бірін ренжітіп алмау, бірақ бір басқа бір себеп іздеу, сөйтіп үйтіп-бүйтіп таңсықты тоқтату болып жатыр. Иә, сондықтан қиналмай айта салыңдаршы, таңсық тоқтай ма, жоқ па? Мадина сіз. Сен айт. Мен айттым ғой, иә, таңсықты осы жерден тоқтатқан дұрыс деп шешім. Келісесіз бе? Келісемін. Онда келгеніңізге көп рахмет. Отбасыңызға сәлем айтыңыз. Аман саулықта кездесейік. Шығарып салуға ғой, онда мәдени.